Үш жетім. Қазақ халық ертегісі. Ертеде ерте заманда, ешкі құйрығы келте заманда бір патша бар екен. Оның жалғыз ұлы болыпты. Ол ұлы ажалы жетіп ауырып өліпті. Жалғыз ұлының күйігінен патша далаға шықпай жатып алыпты. Бұл патшаға бірнеше патша көңіл сұрай барыпты. Сонда да тұрмапты. Патша басқармаған соң елі күйзеліпті. Осы елде жанашыр адам жоқ, әке шеше, аға іні дегендей туған туысы жоқ үш жетімек бар екен. Бұлар үшеуі ақылдасып, біз патшаның көңілін сұрасақ қайтеді? Деген оймен патшаға бармақшы болады. Бұлар халықтарына, біз барып көңіл сұрасақ қайтеді? Деп ақылдасады. Халықтары, сен үшеуің түгіл, сендерден де зорлар барып көңіл айтқан. Сонда да тұрмаған патша, сендерге тұра ма? Депті. Әрине ол уақытта жетім жесірді көрсе де көз келмейтін уақыт қой. Осы күні бұл үшеуі жылап-жылап ауылына қайтады. Тағы бір күні үшеуі ақылдасып алған бетімен патшаның ордасына бармақшы болып үйінен шығып сол бетімен ордаға келеді. Барайын десе алдындағы қарауыл рұқсат етпейді. Осы жерде бұлар тұра береді. Ол қарауылдары барып патшаға хабар етеді. Бала деген соң, Қандай жұмысы бар екен? Әкел, кірсін. дейді. Сонымен үшеуі барып отырады. Онан соң патша, Хош, жұмыстарың не? Айт. үшеуінің ішінде біреуі тұрып айтады. Иә, таласымыз бар. Қандай талас? Айт қане. Дейді патша. Бала біреуін қолмен көрсетіп, Мынау бір жерге алтын қойып кетіпті. Оны мынау қойған жерден алып кетіпті. Осы алтын қойған баланыкі ме? Жоқ болмаса қойған жерден алған баланыкі ме? Міне, осы таласымыз. дейді патша. Әрине, қойған баланыкі. Дейді. Сонда бала тұрып, Сонда алтын қойғандікі бола ма? Иә. Ендеше Құдай баланы осы дүниеге қойды. Яғни жаратты. Оны сіз алдыңыз. Бірақ ол алған сіздікі емес, қойған Құдайдікі ғой. Не үшін қапа болып төсектен тұрмай жатырсыз? деп көңіл айтыпты бұл үшеуі. Онан соң патша орнынан тұрып есін жинап, қайтадан халқын жинап алыпты дейді. Патша уәзірлерін шақырып, бұларды уәзірлердің қатарынан босатып, бұлардың орнына үш жетім баланы ақылды, білгір, зеректігі үшін уәзірлік қатарына енгізіпті. Ал енді бұлар уәзір болып қала тұрсын. Бұрынғы ескі уәзіріне келейік. Бұлар үш жетімнің уәзір болғанын көре алмай, елге үгіт таратып, осы жердегі тау тасты уатуға, елді бүлдіруге кірісіп, қаланың көп жайларын бұздырып, осындай әрекет жасап жүрген кезде, патша бір күні жорыққа бұрынғы соңғы уәзірлермен шықпақшы болады. Сөйтіп жорыққа шығып келе жатса, бір қайырлыс жерде екі байғыз атты құсқа көз түседі. Қараса, біреу ойда, екіншісі қырда отыр екен. Үш жетім бұрын айтады екен. Біз құстың да тілін білеміз. Деп, оны ана уәзірлер біледі екен. Бұлар айтыпты патшаға. Осы сіздің жаңадан алған үш уәзір балаңыз айтатын еді. Біз құстың да тілін білеміз деп. Егер де білетін болса, ана отырған байғыздың біреуі ойда, екіншісі қырдан неғып отыр екен. Осыны сұраңызшы. Депті. Байғызбен тілдес біліп келу үшін біреуін жібереді. Ол атынан түсіп, атының ерін қайтадан мықтап тартып, қайта атына мініп артынан қуып жетеді. Аналар сұрайды. Не үшін біреу ойда, екіншісі қырда отыр екен? Дейді. Бала сонда. Ойда отырғанның жалғыз ұлы бар екен. Қырда отырғанның қызы бар екен. Екеуі қалың мал сөйлесіп отыр екен. Қызы барға ұлы бар айтады екен. Менің балама қызыңды бер дейді екен. Ол қанша мал бересің депті. Ұлы бар 30 алтын берем депті. Қызы бар айтыпты. Онда саған қызымды бермеймін. Себебі 30 алтын өзімде де бар. Одан да көбірек бер деп бітіс алмай отыр екен. Деп бала осымен сөзін тәмамдапты. Сонда патша тұрып, менің адамдарым бұзылған екен ғой. деп ойға кетіпті. Сөйтіп серуендеп болып кешкі уақытта жай-жайына тарасыпты. Кешке таман патша жаман киім киініп алып, қаласын аралап жүрсе, қаласының тең жарымы бұзылуға тақап қалған екен. Оны көріп қайтады. Ертеңіне, Қош енді балалар, ел бөлініп, қала бұзылыпты. Бар, жайларыңды табыңдар. деп үш жетімді уәзірліктен босатып қоя береді. Балалар сөйтіп бас қамымен жүре тұрсын. Енді қалаға келейік. Бұрынғы уәзірлерді қайта сайлап алыпты да, патша селт етпей шалқасынан жатып, уәзірлерінде аты жөні жоқ. Әкел, егер 3 күнге дейін әкелмесеңдер, бастарыңды кесем. Депті. Сонымен бұлар не әкел деген білмей ақылдасып, Осы анау 3 жетім бала бар емес пе? Солар бір зерек еді. Соны іздейік. депті. Сонымен бұл үшеуін 2 күн өтіп, 3-ші күні іздеп тауып алады. Келе бұлар балаларға сәлем береді.
Ол үшеуі де сәлемін қабылдады да. Хош, жол болсын. Қайда барасыздар? Деп сұрау сұрады. Олар жауап берді. Біз сіздерді іздеп жүрміз. Себебі біз өлетін болдық. Патша бізге уақыт берді. Ол мынадай, шалқасынан селт етпей жатып алып, аты жөні жоқ, әкел дейді. Не әкел дегенін білмей келеміз. Сонымен бізге 3 күн уақыт берді. Ол бүгін бітетін күн. Деді. Дұрыс. Онда қала бұзылған. Соны жөндеу үшін ұста әкел дегені ғой. Онда сол күні, сол уақытта артына кейін қарай қайтып бірнеше ұстап барады. Сонда патша: Қош, 3 күннен бері ұста таба алмадыңдар ма? Не кешіктіңдер? Айт шындарыңды. Депті. Сонда аналар тұрып: Не әкел дегеніңізді білмей, әлгі 3 баладан сұрап білдік. Ырзасыңдар ма зеректігіне? Депті патша. Ырзамыз, сол 3-еуін қойыңыз. Депті. Болмаса ертіп әкел. Деп алдырып, қайта уәзір сайлайды. Енді аз күннен соң елінде наразылық туып, біз жетімді уәзір сайламаймыз деген соң, елі бұзылып кететін болған соң, қайтадан 3-еуін босатып қоя береді. Сонымен бұл 3-еуі басар тауы жоқ, барар жері жоқ қаңғырып, басқа патшаның қол астына кетеді. 3-еуінің ендігі кәсібі патшаның қазынасынан алтын алып ауқат етпекші болды. Бұлардың үйі моланың тесігі болды. Түнде патшаның қазынасындағы алтынды 3-еуі 3 дорбалап тасып көрге әкеліп жинай береді. Азанда патша қазынасын қараса, алтынның азайғанын көреді. Ертеңіне уәзірлермен қарауылдарын қояды. Сонда да сол күні 3-еуі ешкімге білдірместен тағы да алтын ұрлап көрге әкеледі. Ертеңіне патша қараса, тағы азайып қалған. Патша қапаланып, өзі қарауыл боп тұрады. Көрейінші, қандай неме ол? Деп сонда да патшаға білдірмей әлгі 3-еуі тағы да қазынадан алтынды ұрлап алады. Азанда қазынаны қараса, тағы жоқ біраз алтын. Қапаланып, патша сол күні кешке жансыз болып, жаман киімді киіп алып, кешке түнімен жүреді. Сөйтіп жүрсе, бір нәрсе арқалаған 3-еуі ырс-ырс етеді. Дереу патша артынан ере береді. Балалар жаңағы адамнан: Қайда барасыз? Деп сұрайды. Ол адам өздерінен: Сіздер қайда барасыз? Бұл 3-еуі: Нан талап. Дейді. Әлгі адам да: Мен де нан талаппын қарағым. Дейді. Әңгімелесіп көрге қарай келе жатса, бір жерде үй тұрыпты қоймастан. Сонан соң жаңағы 3-еуінің біреуі тұрып: Сіз патша ма едіңіз? Ана ит маған іштеріңде патша кетіп бара жатыр деп үріп тұр ғой. Депті. Сонда ол: Жоқ шырағым, менен патшалық не алсын? Бірақ кішкене күнімде өздерімізше ойнап жүргенімізде балалар мені патша етіп ойнаушы еді. Деп жалтарыпты. Олар осы айтқанға шынымен сеніпті. 3-еуі әлгі адаммен 4-еу болып көрден соққан үйіне келеді. Өздерінше жай әңгімелесіп, әлгі адам әңгімемен бұлардың әдіс айласын білу үшін әртүрлі сөзге салып 3-еуіне айтыпты. Ұрлық ету үшін қандай амалдарың бар? Депті. 3 баланың біреуі: Менің амалым патшаның қазынасынан алтын ұрлағанды ешкімге білдірмеймін де, сездірмеймін де. Міне, менің айла әдісім осы. Депті. Екіншісі: Менің амалым үрген иттің тілін білем. Үшінші біреуі: Мен бір көрген адамды айнытпай тауып аламын. Маған бәрібір жеті қараңғыда көрсем де, күндіз көрсем де танимын. Депті. Бұл 3-еуі сөзін бітіріп болған соң: Сіздің қандай амал айлаңыз бар? Депті. Бұл адам айтыпты: Ажалға кетіп бара жатқан адамды ажалдан құтқарамын. Деген екен. Енді бұлар сөзін тауысып 4-еуі ұйқыға кетеді. Сол уақытта ана 3-еуін ұйықтата салып, патша қайтадан бұрынғы киімін киініп болып, дереу тез қарауылдарына барып: Дәл көрде 3 бала бар. Соны барып 3-еуін бірдей дарға тартып, алтынды қазынаға сал. Депті. Дереу қарауылдар келсе 3 бала ұйықтап жатыр. Қасында алтын. Алтынды алып сол түнде қазынаға салады да, азанға шейін қарауыл тұрады. Азанда 3-еуі тұрса, алтын да, жандағы адам да жоқ. Дереу 3-еуі жан жағына алақтап, сасқалақтап далаға шығайын десе, ана қарауыл әскерлер 3-еуін ұстап алып, аяқ қолын байлап, дарға аспақ үшін даршыға береді. Даршы 3-еуінің мойнына жіп байлап, аспақшы болып жатады. Осы уақытта патша бір биік жерден жаңағы 3-еуін көрмекші болып тұр еді. Себебі қандай әдістер жасар екен деп ойлап еді. Сол уақытта адам танығыш бала дереу даршыдан рұқсат сұрап, мойнын босаттырды да әлгі патшаға бала тұрып: Адам, түндегі адам сен емес пе едің? Өлімге, ажалға кетіп бара жатқан адамды өлімнен, ажалдан құтқарамын дегенің қайда? Құтқар міне, өлімге кетіп бара жатырмыз. Деді.
Сонда патша даршыға босаттырып, құтқарып жіберіпті. Сөйтіп, өзіне әлгі үшеуін уәзір қылып тағы алыпты.